Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттары қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына биыл 19 жыл. Қарағанды ұн комбинаты индустриалды карта аясында отандық өнімді еселеуде. Облысымыздың 65-05 әскери бөлімінде кинологтардың байқауы өтті. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Біріккен Араб Әмірлігінен келген Аджман Эмиратының еркін экономикалық аймақ өкілдерін қабылдады. Жиында екі жақты меморандумға қол қойып, Сарыарқа арнайы экономикалық аймағымен бірлесе жұмыс жасау жолдары қарастырылды. Аджман еркін экономикалық аймағы 1988 жылы құрылып, әлемнің түкпір-түкпірімен байланыс орнатуда. Жиынның басты мақсаты тауар айналымының импорт-экспорттағы сапасы мен санын арттыру, сонымен қатар өндірісті дамытуға инвестиция тартудың тиімді жақтарын қолданысқа енгізу. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков араб елінен келген қонақтарды екі жақты келісімге келу өз нәтижесін берерін сендірді. Хочется верить, что этот проект является только первым по сотрудничеству между нашими странами. И ваш приезд к нам в Карагандинскую область является продолжением этого сотрудничества и заложенного руководителями наших стран. Сарыарқа еркін экономикалық аймақ пен Караганда Инвест акционерлік қоғамы Аджман Эмиратының еркін экономикалық аймақ жетекшілерімен екі жақты меморандумға қол қойды. Ендігі кезекте шетелдерге жеткізілетін сауда айналымының мөлшері біршама ұлғаймақ, тауар тасымалына да жеңілдіктер қарастырылған. Біздің еркін экономикалық аймақта көп нәрсенің арзандығын байқайсыз. 25 жылдық тарихы бар ұжым бүгінде тауар айналымын арттыру үшін көптеген елдермен келісімшартқа отырудамыз. Бізде арнайы банк бөлшімдері де бар. Қазақстан елінің сауда-саттық үлесі біз үшін өте маңызды. Ісіміздің алға басуы бәріміз үшін де басты міндет. Жиын соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков пен Аджман еркін экономикалық аймақ басшысы арасында естелік ретінде сыйлықтар табысталды. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына биыл 19 жыл. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев төрағалық ететін ұйым ел этностарының мәдениеті мен дәстүрін тілін дамытуға бағытталған. Облыстық ассамблеяның 17-ші сессиясында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков қала ауданы әкімі орынбасарларымен кездесіп, шара аясында алда жүзеге асатын жобалармен танысты. Бүгінде Қазақстан халқы ассамблеясы құрамы 400-ге жуық. Тіпті бұл ұйым Конституцияның 2007 жылғы өзгерісіне байланысты парламент мәжілісінің 9 депутатын сайлады. Ассамблея мүшелері облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековке қаламызда достық үйін ашуды ұсынса, оған жауап ретінде аймақ басшысы 2015 жылы бір ғимараттың бой көтеретінін айтты. Ряд задач, которые вы поставили, мы принимаем к исполнению. Вот себе специально записал задача 15-й год построить дом дружбы. Насколько я знаю, вчера специально интересовался, есть проект, который надо обсудить, посмотреть, насколько он удовлетворяет в нынешнем формате тем запросам и требованиям, которые есть в такого рода зданиям или там объектам, скажем. Поэтому мы над этим вопросом работаем, надеюсь, что у нас получится. Бүгінде республикада Қазақстан этностарының мәдениеттері, тілдері, дәстүрлерінің дамуына қажетті барлық жағдай жасалған. Этномәдени бірлестіктердің саны тұрақты өсуде. Қазір олар 800-ден асады. Жезқазған аймағы жастар атынан сөйлеген Дария Никитина ұлты орыс болғанымен бірнеше мемлекеттік тіл мәртебесін көтеруге арналған халықаралық байқаулар жеңімпазы. Ол бір ауыздан ассамблея аясында ұлтаралық ынтымақтастықты сақтаумен ел дамуына өз үлесімді қосуға дайынмын дейді. Елбасымыз айтқандай, патриот болу деген Қазақстанды мақтан тұту ғана емес. Бірінші кезекте ел мүддесін қорғап, оның игілігі үшін жұмыс жасау. Сол себепті бала кезімнен алдыма міндет қойып, ең алдымен өз отанының мемлекеттік тілін игеріп, еліміздің салауатты өміріне үлес қосу үшін дәрігерлік мамандықты таңдадым. Ассамблея қолдауымен елімізде білім беретін өзбек, тәжік, ұйғыр және украин тілдерінде жүргізілетін 88 мектеп жұмыс істейді. 108 мектепте 22 этностың тілі жеке пән ретінде жүргізіледі. Жексенбілік және лингвистикалық оқу орындары да ашылған. Қазақ және орыс театрларын қоспағанда тағы 4 ұлттық өзбек, ұйғыр, корей және неміс театрлары жұмыс істейді. Вилен Молотов-Лучанский елбасының бастамасымен құрылған ассамблея қарқынын былайша баяндады.
в развитии всеказахстанской культуры. Елбасымыздың алға қойған мақсат міндеттердің бәрі де өз нәтижесін беріп келеді. Бүгінде ұлт пен ұлыстарды біріктіруде аса шеберлікпен ұшқыр ойлықтың арқасында бар бастама алға жылжуда. Облыс әкімдігіне алғыс білдіргім келеді. Қаламызда достық үйі бой көтеріп, қанатымыз кеңге жайылмақ. Қазақстан халқы ассамблеясы 1995 жылғы 1 наурызда Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен мемлекет басшысы жанындағы консультативті кеңестік орган ретінде құрылған болатын. Бұл бізді қандай күш біріктіреді және бір тұтас етеді соны түсінудің тәсілі. Сонымен қатар болашаққа бірігіп ұмтылудың серпіні. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, 1 Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында тағы да дау шықты. Бұл жолы тұрғындар байланыс қымбат па, денсаулық қымбат па деп дабыл қақты. Металлургтер шаһарындағы бірнеше үйлердің шатырына ұялы телефон антеннасы тұрғындардың келісімінсіз құрылуда. Шатырда орнатылып жатқан құрылғылар үшін бұл жұртшылықтың мазасы кеткен. Айтуларынша оның зияны шашетектен. 216 пәтер бар тұрғын үй халқынан рұқсат сұрамаған Алтел фирмасының өкілдері орнату жұмыстарын бастап та кеткен көрінеді. Дети играют детская площадка. Мұнда балалар бар, мектеп бар. Олар не ойлап отыр сонда? Мен түсінбеймін. Біздің балаларымыздың денсаулығын кім ойлайды? Я им сразу сказала, предоставьте нам документы. Мен оларға бізге құжаттарыңызды көрсетіңіз деп айттым, ал бізге ешкім ресми түрде қағаздарды көрсеткісі келмеді. Бұл дабыл осыдан бір ай бұрын басталған болатын. Тұрғындардың денсаулығын ойлаған жан табылмаған ба? Әйтеуір жабулы қазан жабулы күйінде қалған еді. Ал арадан 30 күн өткен соң жұрттың мұңына құлақ аспаған фирма өкілдерінің құрылғылары бірнеше ғимараттың төбесінен орын тепкен. Они должны по закону спрашивать у жильцов. Олар заң бойынша тұрғындармен кездесіп, солардың рұқсат сұрауы тиіс. Ал фирманың қызметкерлері болса, бірақ қана подъезбен келісім жасап, басқаларынан сұрамаған. Ал халықтың наразылығына қарсы шыққан антенна орнатушылар тіпті бұл жиынға уақытын бөлуден қалған, есесіне өзін жақтаушы жалғыз ашы суға тойып алған тұрғыннан бар әрекетім заңды деп сәлемдеме жіберіпті. Отправили туда, но не в трезвом состоянии. Вот видите, вы сейчас ничего не берете, не в трезвом состоянии. Пьяный человек берет интервью. Он не в трезвом состоянии стоит. Я не вижу в этом вреда. Мен антенналардың қойылғанына қарсы емеспін. Неге қарсы болуым керек? Біріншіден, бізде тегін интернет болады. Екіншіден, байланыс жақсы болады. Өз басыма қол қойдым, қарсы емеспін. Ал бұған дейін ұялы байланыс антенналары түрлі онкологиялық ауруларға алып келеді деген шенеуніктер бұл жолы барлығы заң аясында жасалу керек деп сөздерінен жаңылды. Бұл құрылғыларда тексеретін арнайы мекемелері бар. Соларға барып жүгіну керек. Қаншалықты зиян екенін солар айтады. Барлығы заң аясында жасалу керек қой. Қалай десекте, 206 пәтер иелерінің арасынан 20 тұрғынның оң батасын алған кәсіпкерлер ұялы байланыс құрылысын орнатамыз деп шешті. Ал елбасы мен прокуратураға хат дайындап отырған қарашағалық естімес құлақтарға аштықпен жеткіземіз деп бас айтты. Гүлназия Мирханқызы, Гаухар Абдрахманова, 1 Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый.
Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды он комбинаты индустриалды карта аясында отандық өнімді еселеуде кәсіпорын инновациялық технология бойынша автоматтандырылған жүйемен жұмыс істейді. 73-ші жылдан бері халыққа қызмет көрсетіп келе жатқан компания халықта сапалы онмен қамтамасыз етуде. Компания он дайындауда шикізатты негізден өзіміздің өңірден алса, ал тауарларын Қазақстаннан асырып, Өзбекстан Ауғанстанға шығаруда. Он тартатын диірмен Түркияның техникасымен жабдықталған, ал сапасы нормативті талаптарға сай дейді кәсіпорынның бас инженері Виктор Федин. Біз онда әлемдік және қазақстандық нормативті талаптарға сай өндіреміз. Тәулігіне 30 тонна ұн шығарамыз. Барлық жұмыс компьютермен автоматты түрде атқарылады. Зауытта 250 адам еңбек етеді. Кәсіпорын басшылығы 2011 жылы индустриалды карта аясында мемлекеттен субсидия алып, жаңғырту жұмыстарын жүргізген. Индустрияландыру бағдарламасы бойынша жұмысы қарқынды өнімдер шетелде асып жатқан компанияның бүгінде ұпайы түгел. Біз үкіметтен 200 миллион теңгеге несиеге құрал жабдықтар алдық және жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Ағымдағы жылы 600 миллион теңгенің сомасында ресейлік компанияның көмегімен малдың жем азығын шығаруды қолға алып жатырмыз. Қарағандылық ұн комбинаты Агросоюз Қарағандынан компанияларымен бірлесіп еңбек өнімділігін арттыруда. Ұн комбинаты жаңа технологиямен жабдықталғандықтан жұмыс істеу тиімді дейді Агросоюз кәсіпорнының ауыл шаруашылық басшысы Төлеутай Шақырбаев. Бұл Қарағандының ұн комбинатының бізге көмегі көп. Өйткені мынау астықты тез қабылдау, сапалы қабылдау жөнінде және кей жылдары ауа райына байланысты астық құрғақ болмай су болып орылады. Соны кептіру үшін осында екі кептіргіш бар. Соған әкеліп тапсырамыз беріп. Ақшасын, өндірілген өнімнің тапсырылған ақшасын қолмығы өзіміздің айтқан уақытымызды беріп отырады. Кәсіпорын бірінші сортты онды нарықта 66 теңгеме сатады. Комбинат мемлекеттің индустрияландыру бағдарламасы бойынша субсидиялық еңбек өнімділігін арттыруда. Алған несиемізді 5 жылдың ішінде қайтарамыз дейді компания директоры. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың 65-05 әскери бөлімінде кинологтардың байқауы өтті. Бұл сайыста қызметтік іздестіру иттерінің белсенділігі мен оны үйретушінің қабілеттілігіне баса назар аударылды. Үш кезеңнен құралған кинологиялық жарысқа біздің тілшілерімізде барып қайтты. Қызметтік іздестіру иттерінің қатарында кезгелген иттің тұқымы қызмет ете алады. Олардан талап етілетіні белсенділік қана. 9 айлықтан 8 жасқа дейінгі иттер үйретіледі екен. Бүгінде 65-05 әскери бөлімінің кинология тәлімбағында 130 қызметтік іздестіру иті бар. Жыл сайын өткізіліп тұратын сайыста 4 аяқтылардың есірткі іздеуге белсенділігі тексеріледі. Жарыс барысында тапсырманы орындауға әрекке бар жоғы 3 минуттан берілетін көрінеді. Бірінші өзінің міндеттері жөнінде тапсырады, тез тапсырады. Одан кейінгі біз бақылау жолағында өздерінің біліктіліктерін сынайды. Сонымен қатар жасанды бөгеттерден өтуге және 3 шақырымдық жүгіріске және ату жаттығуларын тапсырады. Үш кезең бойынша ұйымдастырылған сайысқа 9 адам қатысуға ниеттенді. Оның бірі Ануар Жалғабаев. Кинология саласының деңгейін анықтайтын сайысқа маман биыл үшінші рет қатысып отыр екен. Қызметтік иті оның сенімді серігіне айналған. Өзгелер сияқты Ануардың мақсаты да өзін үздік екенін дәлелдеу. Тәжірибе бұнда жаңағы кинологтар бір-бірімен тәжірибелерін алмасып, қалай істеу керек, кейбір жерлерден білмейтін жерлерін біліп, қателіктерін түсінеді. Және жаңағы қызметте қолдану оңайырақ болады. Тамыз айында өткізілетін республикалық сайыстың екінші кезеңінен суырылып шыққан озаттар Қазақстанның барлық әскери бөлімдері жиналатын соңғы үшінші сайысқа жолдамалады. Ұйымдастырушылар 2007 жылдан бері өткізіліп келген шара қатысушыларының саны артатынына сенімді. Мейрамгүл Салқынбаев, Айдын Жақан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Не
неміс сапасы әлемдегі әйгілі сапа. Бұл сенімді, бұл берік және қауіпсіз, бірақ бұл аса жоғары баға. Артек терезелері максималды жайлылық пен ұқыптылықтың керемет үйлесімі. Мінсіз неміс сапасы қол жетімді бағамен. Артек терезелері ұзақ жылдарға сіздің тыныштығыңыз. Артек терезелері өмір үшін жасалған терезелер. Бүгін Тау-кен металлургия кешені мен жер қойнауын тиімді пайдалануға арналған технологиялар мен жабдықтар көрмесі өтті. Mining Week Қазақстан 2014 халықаралық экспозициясында 15 елдің 130 компаниясының өнімдері көпшілік сынынан өтті. Кешілер шаһары үшін маусым айының маңызды оқиғасы Шахтер стадионында өтті. Mining Week Қазақстан 2014 көрмесі 10 жылдық тарихында тау-металлургия шараларының жыл сайынғы күндізбесінде өз орнын тұрақты түрде нығайтып отыр. Қарапайым экспозициядан басталған көрме халықаралық көлемде өтілетін дәрежеге жеткен. Әлемнің 15 елінің 130 компаниясын басын қосқан шарада олар өз өнімдерін ортаға салды. Соның ішінде қазақстандық нарықта бұрыннан беделі жоғары фирмалар да бар. Олар осы көрменің арқасында жергілікті компаниялармен келісімшарт орнатуға мүмкін. Жыл сайын осында көрмеге қатысамыз. Сосын ең жаңалықтар деген осы арнайы техникада, арнайы оборудование жабдықтаушыларда ең жаңа деген нелерді, мысалы, ең жаңалықтарды осы көрмеден ғана көре аламыз. Бізге бұл өте жақсы жетістікке келеді. Биылғы жылдың ерекшелігі көрмеге қатысушылар тізімі жаңа компаниялармен толыққан. Мысалы, Польша, Чехия мен Қытай Халық Республикасының кәсіпкерлері, олар келушілерін қолданыстағы жаңа және болашақ жабдықтар мен ел назарын өздеріне аудартуды көздеп отыр. Жыл сайын аталмыш дүниежүзілік көрмеге қатысушылар саны артып келеді. Олардың негізгі бөлігін тау-кен шығару және тау-металлургия саласының кәсіби мамандары құрайды. Ал оның 10 жылдығы Қарағанды өңірінде өтуін ұйымдастырушылар маңызды дейді. Mining Week Қазақстан 2014 көрмесінің қатысушылары, қонақтары мен ұйымдастырушылары, Қарағанды өңіріне қош келдіңіздер. Өңіріміз тау-кен металлургиялық жабдықтар, автоматизация құралдары мен еңбек қауіпсіздігі жаңа өндірістерді құру және минералды шикізатты түпкілікті өндеу негізінде заманауи технологияларды әзірлеу саласында серіктестік пен ынтымақтастық орны болғаны қуантарлық жағдай. Көрме аясында болашақ ұрпақ үшін Қазақстанның табиғи байлығы мен жер қойнауын дәріптеу мақсатында фото байқау да өткізілді. Аталмыш көрме маусымның 25-нен 27-сіне дейін жалғаспақ. Гүлназия Мерханқызы, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.